Сіздермен бірге мен, Артем Біралы кездесіңіз. Бүгінгі видеода мен сіздерге жап-жаңа қазақ балаларының Россиясын дайындап қойдым. Ал егер де видео ұнап, сіздерге өте, өте ұнап жатса, лайк басып, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Ал мен болсам, достар, мына экранда қандай Эль Примо, немене мынау деп сұрап тұрған шығарсыздар. Бұл, достар, мод. Бұл модты мен өзім тауып алған едім. Енді бұл модты сіздерге, егер де бұл видеоға көп лайк, хотя бы бір лайк жиналса, бұл видеоны бүгін немесе ертең бұны шығаратын боламын. Және де бұның ссылка описание қоямын, бірақ та бүгін қоймаймын. Келесі видеомда осы модқа обзор жасап өтейін, сол кезде қоямын. Мысалы, міне, мынау Шелли, бірақ мына жерде Леон. Шелли, бірақ Леон сияқты. Бұл немен ататын көргілеріңіз келсе, өздеріңіз лайк басып, подписаться етсеңіздер, сол кезде келесі видео шыққанда осы приватный серверге, то есть осы модқа обзор жасайтын боламын. Ал ендеше біз видеомызға кеттік. Сомневаюсь, ойбай, қолға жіберсін. Сомневаюсь, бірдеңе түсетініне. Достар, айтпақшы, мен академканы жауып тастадым, достар. Ешкім ол жақта, адам аз әйтеуір. Чё? Чего, достар? Не там? Джин, достар, прикол. Мен Тағы да ашайық. Біз екі рет оны бүгін аша аламыз. Кольтқа берді. Очки силы. Нита. Өткендегіде осы ойынды ойнаған кезде менде Кольттың показательдері онша биік, онша жақсы болған жоқ. Так, бұл очки силы беріп жатыр. Шелли. Тағы бонусты немене, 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 жаңа персонаж. Поко дейді. Так, бәрі Құтты, достар, мен негізі 750 кубокқа жеткізу арман болып кетті, жеткізбейтін де сияқтымын ғой. Так, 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 ну, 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 давай, Суперсел, нәрсе бер маған. Бравл Старс бірдеңе лақтыршы. Так, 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 мен загрузка болғанға бір мен жинаучы бір не түсе ма? Мортис, достар, Мортис. Джен лучший, саған рахмет, Джен лучший. Маған приглашение тастады, мен оны отказаться еткен едім. Мінекей, ебать, достар, давай. Stars KZ деген аккаунтымызбен дальше ойнайтын боламыз, достар. Бізде қане, біз қазір мегаящик, алты предмет болса, отвечаю, адам. Давайте, бісміллә, алты предмет, достар. Новый боец, жаңа адам, достар. Давайте. И на Джеки, Джеки түсті, достар, Джеки. Сіздер менің тактикамды қолданып көріңіздер, одиночный. Кішкене большойлап ашып жібергенде, өйстіп ашып жатқан кезде, большойды ашқан кезде түсіп кетеді негізі көбінесе. Негізі большойда кішкене шанс енді көптеу сияқты мындай. Уже үшіншісінде уже жарқырап тұрғанын уже біліп тұрасың, а жоқ, жарқыраған жоқ. Иә, енді қайтадан маленькийімізға оралайық. Иә, достар, ойбай, не болып кетті? Не басып жібердім жаңа? Ойбай, не болып кетті? Бір нәрсені басып жіберетін болыппын ғой қазір. Иә, достар, ешнәрсе түсіп жатқан жоқ. Опа, ебой, достар, ебой, бізге мистер Пи түсті. Иә, мифический бравлер. Ебой. Иә, ебой. Сіздерге менің бұл видеомды ұнаса, лайк басып, мені қолдап отырыңыздар. Ал, достар, сіздерге мына бір мод әлі қызықтырып тұрса, онда келесі видеода күтіңіздер. Мен бұны келесі видеода ссылкаға қоямын. Ал енді бұл мод өте, өте керемет мод енді. Ал енді бұны мен келесі видеомда, яғни көп, хотя бы бір лайк жиналса, мен бұны шығаратын боламын. Бұл жерде бұл енді өте керемет модтардың бірі. Ал ендеше келесі видеода көріскенше, аман сау болыңыздар. Like you did sometimes. Seeing